халқымыз әр жылы асығыстылықпенен күтетұғын шығыс халықтарының жаңа жыл басы болған наурыз байрамы биыл да ана диярымызға құтлы қадемін қойды табиғат жаңалануының нышаны жаңа күн елшісі болған ұлыстың ұлы күні республикамыздың барлық аймақларында кең түрде белгіленіп байрам тамашалары халық сейілдері дауам етпекте қарақалпog'iстoн республикасы ішкі істер министрлігі де де наурыз ұлмахаллық байрамын көтеріңкі рухта белгілеп өтті әр күнің наурыз болсын жаңа жан өзбекстаным сүреніменен жөлкемлестірілген байрам әләсінді қыр алпасынан республикасы ішкәсілен министері полковник Бақтияр Төребек сөзге шығып, жин алғанларды шығыс қалқының жаңа басы болған наурыз ұлыма қалқылық менен құтылықлады. Бұндан соң министерліктің арал жұлдызлары ансамбілі тәрепінен таярланған, мүлілікті сәуелендіруші театрластырылған байрам тамашалары һәм концерт бағырламасы ұсынылды. се наурыз байрамы милли спорт ойынларын өзінде мене де ахметлі саналады сол сияқлы байрам ләжінда министрлік қызметкерлері арасында арқан тартыс тас көтеру бойынша жарыслар өткерілді әлбетте әрқандай жарыста жеңімпазлар болғанындай өткерілген жарыста да жеңімпаздар анықланып, олар мүнәсіп түрде сейліқланды сондай бір бірқатар қызметкерлерге наурыз байрамы мінәсібетіменен өзбекстан республикасы ішкі істер министрлігінің естелік белгілері тапсырылды байрам ләжі соңында жиналғанлар министрлік жәматы тәрепінен жақсы ниетлер менен тас қазанларда қайнатылған сүмелектен дәм татты бұнан соң ләж қатынасушылары байрамда сұрғанына мірәт етілді